Кармане пятка и 5К, тоқта. В кармане пятка и 5К, тоқта. В кармане пятка и 5К, тоқта. В кармане пятка и 5К, тоқта. Там наполовину как Тирион. Все злые, будто бы учили Слизерин. Тез, тез, тезерек. Надо. Жігіттер, алда 8 наурыз, халықаралық әйелдер күні келе жатыр. Соған орай мектебіміздегі нәзік жанды ұстаздарды құттықтасақ. Кімде қандай идея бар? Е, жігіттер, онда ұстаздарымызға театрға билет алып берейік. Қазір карантин, театрлардың бәрі жабық қой. Ендеше апайларға концерт қойып берейік. Концертті ағайлар жасайын деп жатыр. Ұстаздарға мерекелік дастархан жайсақ, қалай болады? Мерекелік дастархан жаяқ десек, қазір пандемия, ешкімнің басын қосып жинауға болмайды. Одан да дұрысы, апайларға керемет қылып видео құттықтау жасасақ, қалай болады екен? Жақсы Иә, идея. жақсы идея. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деген Абай атамыздың кереметтей ұстанымын ұстанып, болашақ ұрпақты білім нәрімен сусындатқандарың үшін сіздерге алғысым шексіз. Барша нәзік жанды ұстаздарымызға әйел бақытын Осы тілеймін. мектеп қабырғасында сіздермен бірге 5 жылдан астам уақытты бірге өткіздік. Келесі жылы бұл уақытты тек армандай ғана алатынымыз өте өкінішті. Сіздердің бізге берген тәлім тәрбиелеріңіз, білімдеріңіз бен еңбектеріңіз орасан зор. Сондықтан сіздердің алдарыңызда басымызды иіп, алғыс айтамыз. Ардақтана, аяулана, қымбаттым. Түн ұйқымды бөліп талай түн қаттың. Өміріме нәрін бердің ақ сүттің. Кең құшағын ай астында гүл бақтың. Дей келе, біздің екінші анамыз да болып кеткен нәзік жанды ұстаздарымызды 8 наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Сіздерге шығармашылық табыс, зор денсаулық тілейміз. Көктемнің шуақты күндері, ерекше құлпырған өздері. Мерекемен құттықтап, жолдаймын жалынды сөздерді. Дей отыра, құрметті нәзік жанды ұстаздар, сіздерді келіп жеткен мейрамдарыңызбен шын жүректен құттықтай отыра, шынайы көңілден шыққан ізгі тілектерімізді жолдаймыз. Құрметті гүлдей құлпырған ұстаздар, біздің адами тұрғыда қалыптасуымызға басты септігін тигізген жандар сіздерсіздер. Сіздер бізді ақ пен қараны, жақсы мен жаманды айыруға үйреттіңіздер. Сіздердің үміттеріңізді ақтай отырып, жасаған жақсылықтарыңызды мәңгі жадымызда сақтаймыз. Құрметті аяулы ұстаздар, сіздерді бүгінгі келіп жеткен мерекелеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз!